Армысыздар, өтіп бара жатқан апта әдеттегідей әлемдегі саяси экономикалық жағдайға айтарлықтай ықпал ететін оқиғаларға толы болды. Солардың ішінде ең маңызды дегендеріне бізде тоқталып өтуді жөн көрдік. Эфирде әлем тынысы, студияда Тимир Әзесенбеков, алда көретіндеріңіз. Қасым Жомарт Тоқаев ТМД плюс форматын құруды ұсынды. Израиль мен Иран текетіресі ядролық соққы жасала ма? Еуроодақтың кейбір мүшелері Украинаның жеңісіне сенбейді, сондықтан Путин мен келісімге шақырды. Орталық Азия енді Түркістан деп аталады. Осы және өзге де жаңалықтар туралы толығырақ баяндаймыз, бізбен бірге болыңыздар. Бұл апта саяси оқиғаларға толы болды. Қасым Жомарт Тоқаев 5 күннің үшеуінде Владимир Путинмен кездесті. Дүйсенбіде Мәскеуде әріптесінің туған күнінде бейресми жиын өтті. Кремль басшысының жеке мерекесі ТМД елдерінің саммитіне ұласты. Қазақстан президенті ұйымға мүше елдер арасында еркін сауда айналымын құруды ұсынды. Алайда бұл бастама соғыс кезінде экономикалық тәуекелдерді көбейтіп жібермей ме? Лукашенко ТМД мүшелері қолда барын бағаласын деп нені меңзеді? Сан сауалға жауапты Кремльдегі отырысты бақылаған әріптесім Маржан Жұмабай іздеп көрді. Қайырлы күн, Маржан. Сәлеметсіз, Тимирес. Путиннің туған күнінің алдында Мәскеуде халықаралық жиындардың көбеюі дәстүрге айналғандай, Тоқаев осымен 4-ші жыл қатарынан Путиннің жеке мерекесін бірге тойлады. Әрине, бұл саяси дипломатия. Былтырғы туған күнде Ресей газы Қазақстан арқылы Өзбекстанға тасымалдана бастады. Бұл жолғы мақсат ТМД елдерімен сауда айналымын арттыру. Санкциялық қысымдар ТМД елдерінің алыс берісіне кері әсер еткені белгілі ғой. Қазақстанның ұйымға мүше мемлекеттермен сауда айналымы 12%-ға азайып кеткен. Достастық қазір қиын кезеңді бастан кешіріп жатыр десет. Маржан, сарапшылардың ТМД болашағына қатысты пікірі жалпы қандай? Тимирез, өкінішке қарай оптимистік болжамдар аз, тіпті достастықты реанимациядағы науқасқа теңеген саясаттанушылар да бар. Сонымен бірлестіктен ТМД мүшелерінің қайсысы ұтып, кім ұтылып жатыр? Ұйымның болашағына қатысты Путиннің идеясы қандай? Толығырақ алдағы минуттарда тарқатамын. Маржан, назарымыз өзіңде. ТМД ұйымына мүше мемлекеттер басшылары кеңесі отырысының Мәскеуде өтуі бекер емес. Биыл ұйымға Ресей төраға. Мәскеудің осы кездегі басты ұстанымы кеңестің халықаралық аренадағы беделін арттыру болды. Путин бірлестік құрамындағы елдер біздің ең жақын көршілеріміз, әрі стратегиялық серіктестеріміз. Сондықтан бұл байланыс тек беки түседі, деді. На всем пространстве СНГ наблюдается позитивная макро. ТМД-ға мүше мемлекеттердің макроэкономикалық көрсеткіштері айтарлықтай жақсарғанын атап айтқым келеді. Ортақ күш жігердің арқасында тұрақты және тәуелсіз қаржы инфрақұрылымы құрылды. Өзара сауда айналымында ұлттық валюталарды пайдалану артты. Достастық елдері арасында коммерциялық операциялардағы ұлттық валютаның үлесі 85%-дан асады. Өзара импортты алмастыру деңгейі де жоғары. Бұл халықаралық аренадағы кейбір елдердің негізсіз қысымы кезінде өте маңызды. Санкциялық қысымдардың астында қалған Ресейге импортты алмастырып, көрші мемлекеттерге экспортты арттыру ауадай қажет. Путин ТМД елдері арасында бөлшек сауда айналымы 8,9%-ға өсті деген статистика келтірді. Сондай ақ жүк тасымалда артыпты. Ал Қазақстанның ТМД елдерімен тауар айналымы соңғы кездері қысқарып жатыр. 5 айдың қорытындысы бойынша ұйымға мүше елдермен алыс-беріс 12%-ға төмендеп, 13,3 миллиард доллар болған. Экспорт 16, ал импорт 8%-ке азайыпты. Қазақстанның ТМД елдермен тауар айналымының 70%-дан астамы Ресейге тиесілі. Былтыр теріскейдегі көршімізбен де сауданың айтарлықтай төмендеген білеміз. Осы орайда саммитте сөз алған Қасым Жомарт Тоқаев, ТМД мемлекеттері арасында еркін сауда айналымы болуы керек. Бұл ұйымға мүше мемлекеттердің өзара тауар айналымы мен бірлестіктің бәсекеге қабілеттілігін арттыра түседі, деді. В прошлом году мною было предложено разработать концепцию сопряжения главных. Былтыр ТМД-ға мүше мемлекеттердің аумағы арқылы өтетін күре жолдарды өзара ұштастыру тұжырымдамасын әзірлеуді ұсынған едім. Бұл жұмысты мейлінше тезірек аяқтауымыз керек. Жалпы бір белдеу бір жол, солтүстік оңтүстік, Транскаспий бағыты сияқты жаһандық жобаларды өзара үйлестіру, Еуразия құрлығындағы экономикалық, институционалдық және
көлік логистикалық дамудың бірыңғай тұжырымдамасын құруға мүмкіндік береді. Мемлекет басшысы тамадының әлеуетін беделді халықаралық ұйым ретінде одан әрі нығайту маңызды екеніне ерекше тоқталды. Ол үшін тамады плюс форматында жиындар өткізуді ұсынды. Бастамас жүзеге асама әзірге белгісіз. Өйткені соңғы кездері Ресей мен Беларусь президентін біраз жиынға шақырмайды. Шақырған күннің өзінде халықаралық қылмыстық соттың Путинді қамауға алу туралы берген ордерін ескерсек, бара беруі де екіталай. Дегенмен ұйымның өз ішінде шешілмеген түйіндер жетіп артылады. Сондықтан Беларусь президенті өз сөзін жоқтарды түгендеуден бастады. Было бы очень хорошо, если бы в нашу семью вернулась Грузия, возобновила свою... Грузия біздің отбасымызға оралса жақсы болар еді. Ал Молдова ұйымдағы өзінің толыққанды мүшелігін қалпына келтірсе, Украина билігі ойлана бастаса дұрыс еді. Сонда біз қалыпты өмірді қайтаруға атсалсамыз. Ақыр соңында бәрі солай боларын білемін. Бұл тек уақыт мәселесі. Ал тымыдыдан шықпағандар қазір қолда барын бағалау керек. Біздің достастықта қалғандар бүгінде жақсы нәтижелерге жетіп, өз еліндегі билікті уыстан шығарып алған жоқ. Осылайша халықаралық қатынастардың толыққанды субъектілері болып отыр. Сөзіне сақ болмайтын Лукашенко мұндай мәлімдемесімен кімге тиіскісі келгені белгісіз. Әйтеуір бұл туған күннен ол олжалық айтты. Путин Беларусь президентін орденмен марапаттады. Александр Лукашенко да құрғол келмеген. Ол Владимир Владимировичке қолдан жасалған ұлттық кәдесі сыйлапты. Ал Қазақстан басшысының туған күн иесіне не бергені белгісіз. Біздің білетініміз 2019-да Тоқаев Путинге Абай жолы романын сыйға тартқан. Ал әріптесі шахмат берген. ТМД-ның ресми сайтында оған қатысушы елдер қатарында отақтас 11 ел көрсетілгенмен, іш жүзінде 9 мемлекет қалған. Грузия Кавказдағы соғыстан кейін 2009 жылы шықты. Осылайша ресми Тбилиси ТМД-ға соңғы болып қосылып, бірінші кеткен мемлекет. Десекте Грузия премьер-министрі Кабахидзенің біз Ресеймен арадағы қарым-қатынасты жақсартуға басымдық береміз деген мәлімдемесінен кейін кім білсін, ТМД қатарына қосылып та қалар. Ал Украинаның жайы түсінікті, ол 2014 жылдан бастап саяси ұйымнан алшақтай берді. Сөйтіп 2018-де достастықпен байланысын толық үзді. Молдова болса 2022 жылдың соңында ТМД құрамынан шығу процесін бастаған еді. Бұл шаруаны биыл жыл соңына дейін толық аяқтамақ ниетте. Маржан, қазір ТМД төңірегінде бірлестіктің болашағы жоқ, ұйым ыдырап барады деген пікірлер көп. Оларға негіз бар ма, болса қандай? Тимиряз, кеңес одағы ыдыраған түсте экономикалық мәселелер мен заңнамалық сұрақтар көп болды. Ол кезде ұйым расымен керек еді. Ал бірлестіктің қазіргі жайына қатысты сұрағыңызға саясаттанушы жауап берсін. Бұл ұйым әлде қашан өз дәуірін өмір сүріп тастаған сияқты. Яғни қазір таңда мен өзекті деп есептемеймін бұл ұйымның жұмысын. Және оған қайта-қайта дем беріп, қызметін жандандыруға тұрысудың қажетті жоқ деп ойлаймын. Одан гөрі тимді аясында осы көтерілген мәселелерді екі жақты форматта шешу әлдеқайда тимді. Жалпы осы орайда тимдінің қазіргі ахуалы мынау енді операциядан шыққан пациенттің халімен теңестіруге болатын сияқты. Яғни пациент тірі, бірақ ол реанимацияда. Соңғы жылдары ұйым экономикалық мәселелерді шешуде қауқарсыз деген сын көп. Мәселен, кедендегі бюрократия, қымбат тариф пен сауда кедергілері тағы бар. Мұның бәрі алыс-берісті тежеп отырғаны факт. Сондықтан саммитте Қазақстан әкімшілік рәсімдерді жеңілдетуді ұсынды. Экономистер болса ТМД қажет ақ, бірақ ұлттық валютаға берік болу керек дейді. ТМД елдері, мысалы, осы Өзбекистанды алсақ, Тәжікстанды алсақ, сол олар менен келісім шарттар осы ТМД елдерінің арасындағы еркін сауда саттық сол бойынша жүреді. Сондықтан сол жағынан ол бізге әлі қажет болып тұр. Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда саттық 75% рубльменен іске қосылады. Екі ел арасындағы сауда саттықты алсақ, теріс сауда баланс. Теріс сауда баланс дегеніміз біздің экспортымыз төмендеп жатыр, экспортқа қарағанда импорт көп. Жарты жылдық статистиканы қарасақ, мөлшері 20 миллиард рубль теріс сауда баланс.
Қазақстан мен Ресей арасында. Сондықтан негізі мен ойымша бізге екі ел арасындағы сауданы теңгемен ғана іске қосу керек. Себебі Ресейге қазір батыл санкция салынып жатыр. Соңғы кездері Қазақстанның сыртқы саудасында Ресейдің орнын Қытай басты. Осы орайда мүмкіндігімен мәселесі қатар жүретін Еуразиялық экономикалық одақты да ұмытпаған жөн. Еліміз одақ алып қоятын алым салықтарды азайтуға ден қойды. Қазір шетелден автомобильмен ауыл шаруашылығы техникасын таситын қазақстандықтардан жоғары кедендік баж жиналады. Бірақ бар ақша Еуразиялық одақтың ортақ қазынасына түсетіндіктен бюджетке еш пайда жоқ. Оған қоса осындай іспен айналысатын азаматтарымыздың алдында да үкіметтің әрекеті сүйкімсіз болып тұр. Я қайта бөлінгенде Қазақстанның үлесі 7%, түсімнің 85% Ресейдің қалтасына етіп жатыр. Украина мен соғыстың салдарынан шектеулер астында қалған Мәскеу өзіне керекті санкциялық тауарларды Қазақстан аумағы арқылы тасиды. Бірақ соған қарамастан Кремль сыртқы саудадан түскен барлық кедендік баждардың алымын сол бұрынғыдай алып отыр. Қазақстанның Еуразиялық одаққа мүше елдер арасында әділетті бөлу бастамасын Ресей мен Беларусь қарсы. Ал алымдардың небәрі 2%-ға жоғын алатын Қырғызстан түсіністік танытып отыр. Мәскеу ТМД мүшелеріне айтарлықтар әсер етеді деген пікірдің негізі бар негізі. Ресей көбінесе ТМД-да көшбасшы рөлін атқаруға тырысуда және күн тәртібін анықтауды шешуді атқаруға тырысуда қазір. Әсіресе Путин кезінде. Бұл Ресейдің мүдделерін бірінші орынға қойып және кішігірім мемлекеттердің мүдделерін елемеуге әкелуі мүмкін. Әрине ТМД ол қала береді, бірақ дегенмен де сол ТМД-нің тәуелсіз мемлекеттер достастығының аясынан да тыс өзінің шаруашылық, экономикалық және саяси, дипломатиялық қатынастарын әртараптандыру, яғни диверсификациялауға көп көңіл бөлу керек. 2025 жылы ТМД-ға Тәжікстан Республикасы төрағалық етеді. Кезекті саммит күзде Душанбеде өтуі тиіс. Ал оған дейін ұйымға мүше мемлекеттер басшылары мамырда 2-ші дүниежүзілік соғыстағы жеңістің 80 жылдығын бірге атап өтуге уағдаласты. Бұл тоғыздықтың кездесуі әлі көп сияқты. Тоқаев Таразда сауда жәрмеңкесін ұйымдастыруды ұсынды. Әрине, Мәскеу мен Астананың саяси экономикалық қатынастары үзілмесі анық, бізді әлемдегі ең ұзын шекара байланыстырып тұр. Бірақ еліміз сыртқы саясатты әр тараптандыруға барын салуы тиіс деп ойлаймын. Рахмет, Маржан. Осы аптада Газа аумағындағы қырғынның басталғанына бір жыл толды. Бастапқыда соңғы шамамен бір ғасыр көлеміндегі кезекті қақтығыстың бірі ретінде қабылданғанымен уақыт өте бұл таяу шығыстағы алапат өрттің тұтануына себеп болды. Хамас тарапынан жасалған соққыға жауап ретінде деген желеумен Газаны қанға бөктірген Цахал мұнымен тоқтамай көрші Ливан жерінде нысана қалды. Атажауы Иран еврей мемлекетінің бұл әрекетін жауапсыз қалдыра алмады. Өткен аптада Тегеран тарапынан жасалған соққыға Израильдің жауабы күтпеген жерден болады деп уәде еткен еді Нетаньяху. Әзірге ол сөз жүзінде қалып отыр. Ал іске көшетін болса, олардан не күтуге болады? Ресми түрде Израиль ешқашан өзінде ядролық қару барын мойындаған жоқ, бірақ жоққа да шығарған емес. Дегенмен бейбітшілік мәселелері жөніндегі Стокгольм институтының мәліметі бойынша Израиль өзінің ядролық бағдарламасын 20-шы ғасырдың 60-70 жылдарынан бері қарқынды дамытып келеді. Бүгінде 200-дей ядролық оқ тұмсығы бар. Тағы да сол сараптамалық материалдардың негізінде ғана айтуға болады. Оқ тұмсықтарды зымыран ретінде пайдалана алады, ұшақтан да тастауға мүмкіндігі бар. Ал нысанаға Иранның мұнай және ядролық нысандары алынуы мүмкін. Иран үлкен қателік жасады. Олар өздерінің бассыздықтары үшін міндетті түрде жауап береді. Иранның террористік режимі біздің өз тәуелсіздігімізді қорғап, дұшпандарымыздың көзін жоюға құқығымыз барын түсінбейді. Насралла мен Мохсен де соны түсінбей кетті. Біздің ұстанымыз Израильге кім шабуыл жасаса, міндетті түрде қарымта қайтарамыз. Иранның жауабы көп күттірген жоқ. Ел парламентінің 39 депутаттан тұратын тобы Ислам Республикасының ұлттық қауіпсіздік кеңесіне ұлттық қорғаныс доктринасын қайта қарауды және ядролық қаруды жасауға рұқсат беруді сұрап ресми түрде хат жолдады. Бүгінде бірде-бір халықаралық ұйымның тіпті Еуропа елдерінің де ақштың да сионистік режимге сөзі жүрмейді. Сондықтан олар ештеңеден де тайсалмай қылмысын жасай береді.
Осының негізінде парламенттің 39 депутаты ұлттық қауіпсіздік жоғары кеңесіне хат жолдады. Біз Иран Ислам Республикасының қорғаныс доктринасын қайта қарауды сұраймыз. Иранның қорғаныс доктринасы елдің жоғарғы көшбасшысы Әли Хаменейдің пәтуасына сүйене отырып, ядролық қаруды жасауға тыйым салады. Оны өндіруді исламға қайшы деп санайды. Бірақ атом энергиясын бейбіт мақсатта пайдалануға ешқандай қарсылық жоқ. Міне осы ядролық реакторлар талай жылдан бері ақш бастаған халықаралық қауымдастық пен Тегеран арасындағы текетіреске себеп болып келеді. Осыдан бір жыл бұрын Израильдің Иерусалим істері және мұра министрі Амихай Алияху үлкен мәлімдеме жасаған болатын. Ұлттық радиоға берген сұхбатында ол Газа аумағында ядролық қару қолдану мүмкіндігі бар деген еді. Артынша Израиль премьер-министрі Бениамин Нетаньяху шенеунігінің сөзін шұғыл түрде жоққа шығаруға мәжбүр болды. Ал аңдамай сөйлеген министр бұл метафора деп ақталуға тырысты. Алайда Алияхудың мәлімдемесі назардан тыс қалмады. Көпшілік Израильдің ядролық бағдарламасына қатысты көптеген сұрақтар туындағанын айтты. Түркі елдерінде де біраз жаңалық болды. Кезекті Мейрамгүл Салқынбаеваның түркі әлем айдарына берсек. Мейрамгүл, қайырлы күн. Осы аптада бауырлас мемлекеттер донорлық және трансплантациялаудың бірыңғай жүйесін құратынын айтты. Ол қалай болады? Қай елге жауапкершілік көбірек артылады? Қазақстанның рөлі қандай? Бұл тек Қазақстан үшін ғана емес, түркі тілдес мемлекеттер ұйымындағы барлық елдерге ауадай қажет жоба. Түрк трансплант бірыңғай ақпараттық жүйені құру туралы қаулыға 5 мемлекеттің медицина саласының өкілдері қол қойды. Жалпы түркі елдеріндегі бұл соңғы жағымды жаңалығы емес. Мәселен, бұдан былай Түркия Орталық Азияны Түркістан деп атауды ұсынып отыр. Осы жайлы бірер минуттан соң айтатын болам, назарларыңыз бізде болсын. Бұл биіктігі 7 метр болатын Абай Құнанбайұлына арналған ескерткіш. Түркменстан астанасы Ашхабадта өткен ескерткіштің ашылу салтанатына Қасым Жомарт Тоқаев та қатысты. Қазақстан президенті Түркменстанға 2 күн бұрын ресми сапармен барған еді. Ашхабад әуежайында Тоқаевты түркмен халқының басшысы Гурбаноглу Бердімұхамедов қарсы алды. Дәуірлер мен өркениеттер байланысы бейбітшілік пен дамудың негізі атты халықаралық форумға қатысты. Қасым Жомарт Тоқаев Гурбаноглу Бердімұхамедов Мамедовпен түркмен халқына Мақтымұлы Прағының 300 жылдық мерейтойына орай арнайы шығарылған медальмен марапаттаған үшін алғыс айтты. Түркменстан біз үшін туысқан ел, әрі стратегиялық серіктес. Қазақстан сіздің еліңізбен энергетика, көлік, логистика және мәдени гуманитарлық салалардағы ықпалдастыққа қатысты барлық мәселе бойынша сенімді одақтас. Мұның алдағы уақытта да осы бағытта жалғаса беретінін атап өткім келеді. Әлбетте, біз Түркменстанның халықаралық аренадағы бейтарап статусына құрметпен қараймыз. Сіздің еліңіз өңірлік және халықаралық қауіпсіздікті қамтамасыз ету ісіне өте елеулі үлес қосып келеді. Бұл ретте біз ең алдымен Біріккен Ұлттар ұйымы және басқа да халықаралық ұйымдар аясында тығыз қарым-қатынас жасауға дайынбыз. Сонымен бірге Қасым Жомарт Тоқаев пен Түркменстан президенті Сердар Бердімұхамедов шағын құрамда келіссөз жүргізді. Қазақстан президенті ресми сапардың мақсаты екі елдің стратегиялық серіктестігін жаңа деңгейге шығару екенін айтты. Кездесу соңында тараптар Қазақстан мен Түркменстан арасындағы достық қатынастарды одан әрі нығайту үшін бірге жұмыс істеуге дайын екендерін мәлімдеді. Әсіресе экономикалық бағытта, мәселен, Қазақстанның 80 тауар позициясы бойынша Түркменстанға жалпы сомасы шамамен 120 миллион доллар болатын экспортты кеңейтуде жоспарланып отыр. Алқалы жиын соңында барлығы 20 құжатқа қол қойылды. Түрік трансплант бірыңғай ақпараттық жүйесін құру туралы ұсынысты Әзербайжан тарапы былтыр айтқан. Самарқандта түркі мемлекеттер ұйымына мүше елдердің денсаулық сақтау министрлері талқылаған соң жобаны толық қолдады. Ақыры денсаулық сақтау министрлері мен байқаушыларының 4-ші отырысында бауырлас мемлекеттер қаулыға қол қойды. Жаңа жүйе донорларды іздеуге және органдарды трансплантациялау операцияларын ұйымдастыруға көмектесетін болады. Сондай-ақ Әзербайжан мен Қазақстанда балалар онкологиясы, кардиология, педиатрия, акушерлік және гинекология, пульмонология, сондай-ақ травматология саласында да меморандум жасалды.
мәлуматларын өтірілмәсі. Бұл жүйені құрудың мақсаты шамамен 160 миллион халқы бар геосаяси кеңістіктегі азаматтар үшін белгілі бір медициналық қызметтерге қол жетімділікті арттыру. Еуропада трансплантология институты бар. Бауырлас елдердің азаматтары басқа елдерде қажетті медициналық қызметтерді алу үшін ақпаратты беру бірыңғай цифрлық стандарттар негізінде жүзеге асырылуы тиіс. Бұл стратегиялық маңызы бар мәселе. Тиісті сарапшылар жиналып, осы стандарттарды анықтайды. Келесі кезеңде азаматтардың денсаулығының бірыңғай базасын құру жұмыстары да ілгерілейді. Қазақстанда 3953 адам донорлық ағзаға мұқташ, олардың басым бөлігіне бүйрек, бауыр, өкпе, жүрек, ауадай қажет. Ресми деректерге сенсек, 2012 жылдан бастап 2023 жылға дейін республикада 2475 трансплантация жүргізілді. Оның ішінде бұл ретте тірі донорлар операцияларының үлесі 83,4%. 1833 бүйрек трансплантациясы, 472 бауыр, жүрек трансплантациясы 90, өкпе 19, ұйқы безі 2, қасан қабық 59 ота жасалды. University Medical Center басқарма төрағасының орынбасары Махаббат Бекбосынова бұған дейін жыл сайын жүрек трансплантациясын күту тізіміндегі адамдардың 30% органды күтпей өліп кететін хабарлаған еді. Еліміздегі басты проблема донорлық ағзаның тапшылығы. Себебі мәйіттік донорлық дамымай отыр, қоғам оған әлі дайын емес. Хабарымызды жалғастырайық. Бұдан былай Орталық Азия Түркістан деп аталатын болды. Түбегейлі өзгерісті Түркияның ұлттық білім министрлігі тарих пәні бағдарламасына енгізді. Жалпы түркілердің отаны деген мағынаны білдіретін Түркістан сөзі ертеден қолданылған, бірақ 19-шы ғасырдың екінші жартысында орыс шапқыншылығы нәтижесінде Түркістан атауының орнына Орталық Азия ұғымы енгізіліп кеңінен тарады. Президент Реджеп Тайип Ердоған да бұл бастамаға оң көзқарасын білдірді. Айтуынша, бұл түркі әлемінің бірлігі үшін маңызды қадамға айналуы мүмкін. Біз түрік ғасыры көзқарасымызды түркі мемлекеттері ұйымына жеткізе отырып, алдағы кезеңді түріктердің дәуірі ету үшін иық тіресе жұмыс істейтін боламыз. Сонымен бірге президент бұл шешім болашақ ұрпақ бойында ұлттық бірегейлік пен патриотизмді нығайтуға бағытталғанына сенімді. Түркия не, Түркістан не, түріктердің өмір сүретін аймағы ретінде танымал, дейді мамандар. Ұлттық білім министрлігі Түркістан терминін оқулықтарға, оның ішінде балаларға арналған оқулықтарға енгізілетінін мәлімдеді. Түркі әлемінің ортақ тарихы, географиясы, әдебиеті, картасы мен әліпбиін құруға бағытталған белсенді қадамдар одан әрі жалғасады, дейді. Ал сарапшылар бұл қайта құру тек Түркия үшін ғана емес, бүкіл түркі әлемі, оның ішінде әріптес елдер үшін құнды үлес болып табылады деп отыр, бірақ қиындықтар да болуы мүмкін, дейді. Әрине, бұл өте үлкен сұрақ. Қазір күні бұл тек қана ішкі Түркияның саясаты, білім беру саласында. Ал оны сыртта енді халықаралық қауымдастық оны қабылдай ма? Ғалымдар қабылдай ма бұл терминді? Ресейдің бұл жерде қандай көзқарасы болады? Әрине, бұл Ресей оны өзінің беделіне соққы ретінде қарастыруы мүмкін, бір қауіп ретінде. Еуропалық, американдық бұл жерде білім, Азияның ғалымдар қалай бұнымен келісетіні. Бұл енді үлкен мәселе. Негізі енді Түркия қазір күні Эрдоғанның 20 жыл билігінің нәтижесінде Түркия өзінің нақты аймақтық сондай держава ролін бекітті. Енді қазір күні онымен шектелмей Түркия өзінің ғаламдық амбициялары бар екенін, мемлекет сондай амбициясын көрсетіп тұр. Әзербайжан мен Армения басшыларының бейбіт келісімге қатысты пікірлері тағы да екіге бөлінді. Илхам Алиев маңызды құжатқа тек барлық бөлімдер келісілген соң ғана қол қойылады десе, Никол Пашинян бейбіт келісім тармақтарының 80% келісілген деп қалды. А когда согласуете в этом году, возможно? Никол Иванович, а вы что скажете? Я уже свое предложение выдвинул. Я думаю, что достаточно согласованно.
Бұған дейін Армения мен Азербайджан бейбіт келісім мәтінің 80% мақұлдаған еді. Тіпті Ереван оған қол қойып, премьер-министр Никол Пашинян дипломатиялық қарым-қатынас орнату туралы ұсыныста жасаған. Бұдан өзге қос мемлекет 2 жыл келіссөздердің арқасында шекараны делимитациялау және демаркациялау жұмыстарында да табысқа жетті. 13 шақырымдық жер белгіленді. Кейін Ильхам Әлиев Арменияны серіктестерінен жаңа қару-жарақ сатып алу үшін уақытты әдейі созып жатыр деп айтты. Таған болатын. Ол аздай Азербайджан президенті Таулы Қарабақтағы қақтығыс бойынша Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Минск тобын жою туралы Ереванның ұстанымын түсініксіз деп атады. Өзбекстанда депутаттарды сайлауда мерзімнен бұрын дауыс беру бір аптаға жалғасады. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясы мәлімдеді. Саяси доданың өзі 27 қазанда өтеді. Заң шығару палатасы депутаттығына 11, жергілікті кеңес депутаттығына 605 мүмкіндігі шектеулі адам кандидат болып тіркелді. Сайлау комиссияларында 1343 мүгедек жұмыс істейді. Сайлау кезінде 830 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі сайлаушыларға еріктілер бекітіледі. Жалпы орталық сайлау комиссиясы тарапынан сайлау бюллетендерін толтыру мүгедектер үшін үлкейткіш әйнек және қосымша жарықтандыру орнату сияқты барлық жағдай қарастырылған. Әріптес мендегі ақпарат осы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Мирамгүл. Жалғастырамыз. Басқа-басқа, бірақ мүддесі бір, мәдениеті мен мемлекеттік құрылымы көп жағдайда ұқсас, шекарасы айқын Еуропалық одақ ішінде ұйымның негізін қалаушылар текетірес болады деп болжаса да, дәл мұндай деңгейге көтеріледі деп ойламаған шығар. Осыдан 3 ай бұрын Еуроодақ төрағасы ретінде қызметіне кіріскен Венгрия премьер-министрі Виктор Орбан Еуропарламентте осы лауазымда қандай бағыттарға басымдық беретіні туралы баяндамасын апта басында таныстырды. Мұндай басқосулар әдетте талас тартысыз тыныш өтеді, бірақ Орбанның көзқарасын біле тұра еуропалық парламентарийлер үнсіз қала алмады. Венгрия үкімет басшысының ресейлік бағыт ұстанатыны ешкімге жасырын емес. Сондықтан Ресейдің бұғатталған 35 миллиард долларын Украинаға көмек ретінде бөлу туралы шешімге қарсы шықты. Еуроодақтың осы және өзге де қадамдары Украинадағы соғысты тоқтатуға мүдделі емес екенін, керісінше оның жалғаса бергенін қалайтынын білдіреді, дейді Орбан. Украина соғыс даласында жең алмайды, сондықтан Ресеймен тығыз байланыс орнату керек. Еуропалық одақ соғыстың барынша тезірек тоқтағанына мүддел болуы тиіс. Украинаның да Ресейдің де басшылары өздеріне сенімді. Сол себепті олар бейбіт келісім жасауға асықпайды. Түрлі жеңіс жоспарларын ұсына береді, бірақ олар атысты тоқтатуға дайын емес. Бұған қоса Ресейдің мұнай газынан бас тарту салдарынан Еуропаны қымбатшылық қысып, халықтың жағдайы ауырлап кеткенін алға тартты. Осылайша Еуроодақ өзінің мүддесін ысырып қойып, саяси қаруға айналып кетті деп айыптады. Бірақ Еурокомиссия басшысы Урсула фон дер Лейеннің бұған айтар өз жауабы бар. Біріншіден, Ресейдің қазба байлықтарынан бас тарту, ол санкциялардың әсері емес, жасыл экономикаға бет бұру. Ал соғыс үшін жауапкершілікті басқыншыға емес, жапа шеккен елге артып қою арқылы Орбан венгерлерді ұятқа қалдырды, дейді. Бұл соғыста кімнің басқыншы, кімнің қорғанушы екені анық. Сонда сіздің түсінігіңізше 1956 жылғы Ксроның шапқыншылығы үшін венгерлер айыпты болғаны ма? Немесе 1968 жылғы кеңес әскерінің жасаған қуғын сүргіні үшін чехтар мен словактар кінәлі ме? Ал 1991 жылғы Вильнюстағы қырғын үшін литвалықтар жауапты екен ғой. Фон дер Лейеннің бұл сөздері еуропарламентарийлердің көңілінен шықты. Біз бір отбасымыз, сіздің тарихыңыз, біздің де тарихымыз, сіздің болашағыңыз, біздің болашағымыз деп түйді ойын Еурокомиссия басшысы. Жалпы Венгрияның Еуроодақтағы төрағалығы даумен басталды. Осы қызметке кірісе сала Орбан бірінші кезекте Ресей мен Қытайға сапарлап қайтты. Бұған жауап ретінде фон дер Лейен Венгрияны Еурокомиссияның жоғары деңгейдегі отырыстарына қатысуға тыйым салды. Енді кезек Қытай жаңалықтарында шығыстағы көршінің тынысы келесі топтамада. Қытай билігі Ливан мемлекетінен 215 азаматын эвакуациялады. Себебі таяу шығыстағы жағдай күн өткен сайын күрделене түсуде. Бұл туралы журналистерге Қытай Халық Республикасы, Сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Мао Нин айтты.
Қытай Халық Республикасының сыртқы істер министрлігі, көлік министрлігі, азаматтық авиация әкімшілігі және Ливан мен Кипрдегі елшіліктер Қытай азаматтарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету және жедел түрде эвакуациялау үшін тәулік бойы тығыз байланыста жұмыс істеп жатыр. Барлық тараптардың келісілген ынтымақтастығының арқасында біз Ливаннан кеме және чартерлік рейстермен адамдарымызды екі топқа бөліп шығардық. Барлығы 215 адам. Олар Қытай азаматтары, арасында Сянганның үш тұрғыны мен Тайванда тұратын отандасымыз бар екен. Бүгінде Ливан мен Израильдегі жағдай күрделі және тұрақсыз болып тұр. Ливандағы Қытай елшілігі сол жерде қалған Қытай азаматтарына көмек көрсетуді жалғастыруда. Қытай дүниежүзілік сауда ұйымынан Түркияның Қытай Халық Республикасынан келетін электромобильдерге кедендік баж салығын енгізу мәселесі бойынша кеңес сұрады. Бұл туралы Қытай Халық Республикасы сауда министрлігі хабарлады. Аталған ведомство өкілі енгізілген қосымша тарифтерді дүниежүзілік сауда ұйымының ережелеріне сай келмейтін және протекционистік тәжірибені білдіретін кемсітушілік шаралар деп атады. Бұған дейін Анкара Қытайдан импортталатын электромобильдер мен басқа да көлік құралдарына қосымша 40% баж салығын енгізген. Сондай-ақ импортты лицензиялауға шектеулер қойғанын жариялаған болатын. Осы мәселеге байланысты Қытай Түркияны дүниежүзілік сауда ұйымы шеңберіндегі міндеттемелерін қатаң сақтауға шақырады. Олай болмаған жағдайда Қытай өзінің ұлттық салаларының заңды құқықтары мен мүдделерін қорғау үшін барлық шараларды қабылдауға уәде берді. Қытайдың Шанхай қаласында халықаралық медициналық қызмет көрсету бойынша регламент әзірленді. Нарықты реттеу жөніндегі муниципалдық басқарманың аталған құжаты Қытайда бірінші рет жасалды. Онда шетелдік пациенттерді қабылдайтын клиникаларға қойылатын талаптар жазылған. Осылайша Шанхай қаласының билігі әлемдік медициналық туризм орталығының құрылысының дамуына алғашқы қадам жасады. Мысалы, 13 жастағы Диана анасымен бірге Шанхайға ағзасындағы ретинобластоманы алдыру үшін келген. Ресей мен Швейцариядағы дәрігерлер болса, көздегі торлы қабықтың қатерлі ісігімен күресу үшін бір көзді алып тастауға кеңес берген. Ал Шанхайдағы дәрігерлер болса, қауіпті ісікті алып, көзді сақтап қалуға болатынын айтқан. Хуашань халықаралық клиникалық орталығы 1989 жылы Шанхайға шетелдік мамандар жаппай келе бастаған кезде ашылған. Мұндағы мамандар халықаралық медициналық стандарттардың не екенін жақсы біледі. Халықаралық медициналық қызметтер бұл халықаралық ерекшелігі бар жоғары сапалы медициналық көмек. Бұл жай ғана арнайы медициналық көмек емес. Бұл медицинаны, менеджментті, қызметтерді, мәдени туризмді сақтандыруды және басқа да аспектілерді біріктіретін дамып келе жатқан сектор. Сондықтан оны тиісті деңгейде қолдау өте маңызды. Бүгінде Шанхайда 13 клиника халықаралық медициналық қызмет көрсетеді. 1 қазанда муниципалды нарықты реттеу басқармасы елдегі алғашқы жұмыс регламентінің талаптарын шығарды. Ол пациенттерге шет тілдерінде ақпарат беруді, халықаралық медициналық сақтандырулар бойынша төлемдерді қабылдауды, дәрі-дәрмектер мен халықаралық стандарттардың техникасын қолдануды міндеттейді. Шанхайдағы мамандар бұл жергілікті медицинаның бәсекеге қабілеттілігін арттыратынына сенімді. Диагностика мен емдеудің халықаралық стандарттарына сүйене отырып, біз ұрық медицинасы клиникасын құрамыз. Жатырішілік емдеу үшін мамандандырылған дәрігерлерді педиатрлармен біріктіру біздің үлкен артықшылығымыз. Осыны тиімді пайдаланып, жоғары сапалы қызмет көрсету біздің басты мақсатымыз. Шанхайдың тағы бір артықшылығы 2013 жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан еркін сауда пилоттық аймағы. Бұл 100% шетелдік капиталы бар медициналық мекемелерді ашуға мүмкіндік береді. Бұл қалада озық технологиялармен және қызмет көрсетумен шетелдік аурухана желілерін ашуға мүмкіндік береді. Біздің бастапқы жоспарымыз 3000 шаршы метрге тең болатын жаңа кампус салу болды. Бірақ қазір ол ғимарат 9-10000 шаршы метрге дейін кеңейтілді. Инвестициялар көлемі де сәйкесінше ұлғайтылды. Жұмысымыз жақсы жүріп жатыр. Біздің қызметіміз үлкен сұранысқа ие. Осы жылдың бірінші жартысында Шанхайдағы 13 халықаралық клиника шетелден 4000-ден астам пациентті қабылдап үлгерді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1/4 есе көбейген. Жергілікті билік бұл тек осы үрдістің бастамасы ғана екеніне сенімді. Осы арқылы Шанхайды әлемдік медициналық туризм орталығы қылу көзделген. 2024 жылдың 1 қаңтарынан 30 қыркүйегіне дейін Қытай Халық Республикасында 127 жаңа халықаралық авиациялық жүк маршруттары ашылды. Олардың 20-сы өткен айда ғана іске қосылды. Олардың 65 бағыты Азияға болса, Еуропаға 39, Солтүстік Америкаға 18 жаңа бағыт ашылды. Бұл рейстерге 62 тасымалдаушы қызмет көрсетеді. Олардың ішінде 17-сі Қытай компаниясы болса, қалған 45-і шетелдік. Бұл туралы Қытай Халық Республикасы логистика және сатып алу федерациясы
делегация с хабарлады. Жаңа авиамаршруттардың пайда болуы Қытай Халық Республикасынан өнімнің үш түрін электромобильдер, литий және күн батареялары, сондай-ақ олардың құрамдас бөліктері экспортының өсуімен тікелей байланысты. Қытайдың логистика және сатып алу қауымдастығы 42-те Қытай Халық Республикасы электрондық коммерция логистикасының индексін жариялады. Жарияланған статистикаға сәйкес, көздің бірінші айында тұтынушылық әлеует қарқынды өсуін жалғастырған. Қытайдағы электрондық коммерция логистикасының индексі 42 айында 114,4 пунктке жетті. Бұл өткен аймен салыстырғанда 10,2 пунктке жоғары. Сонымен қатар, ауылдық жерлерде де электрондық коммерция саласындағы логистикалық операциялардың көлемі өсуде. 42 айында ол 129,4 пунктке жетіп, тамызбен салыстырғанда 0,5%-ға өсім көрсеткен. Жетекші логистикалық компаниялар клиенттерге цифрлық және ақпараттық технологияларды қолдана отырып жан-жақты қызмет көрсетеді. Тұтыну логистикасын ынталандырудың әсері әлде маңызды болып қала береді. Сол үшін қолға алынған шараларды аяғына дейін жеткізіп, алға қадам басу керек. Бүгінде Қытай экономикасы тұрақты түрде дамып келеді. Бұл туралы мемлекеттік комитеттің даму және реформа істері жөніндегі өкілдері мемлекеттік кеңесінің баспасөз кеңсесі ұйымдастырған брифингте айтты. Олар қазіргі уақытта жаңа сапалы өндіргіш күштердің қалыптасуы, жеделдеп жоғары сапалы дамуды ілгерілету тереңдей түскенін атап өтті. Сондай-ақ, Қытай Халық Республикасы тұрақты экономикалық өсуді қолдау үшін және қамтамасыз ету үшін қосымша шаралар әзірледі. Макроэкономикалық саясатқа енгізілетін қосымша түзетулерді күшейту, халықтың өмір сүру деңгейін жақсарту, тұтынуды ынталандыру және экономикаға салынатын инвестициялардың үлесін арттыру жоспарлануда. Бұдан бөлек кәсіпорындарды қолдауды арттыру және бизнес ортаны жақсарту, жылжымайтын мүлік нарығын тұрақтандыруға жәрдемдесу және капитал нарығын дамытуға көбірек күш салу көзделген. Аталған негізгі мемлекеттік стратегияларды іске асыруға және негізгі облыстарда мемлекеттік қауіпсіздікті нығайтуға орталық бюджеттен 700 миллиард юань бөлінеді. Қытайдың 7-ші халықаралық импорттық тауарлар көрмесі қарашаның 5 мен 10 аралығында Шанхай қаласында өтеді. Аталған іс-шараның маңызды бөлігі Қытай Халық Республикасындағы және бүкіл әлемдегі экономикалық дамудың жаңа тенденцияларына арналған Хунцяо форумы. Биылғы Хунцяо форумының тақырыбы ашықтық пен инклюзивті экономикалық жаһанданудың жоғары деңгейіне жетуге жәрдемдесу. Ол Біріккен Ұлттар ұйымының Оңтүстік Африка мен Жапонияның өкілдерімен жаһандық консультациялар барысында анықталды. Іс-шараға әлемге әйгілі 6 ғалым, оның ішінде Нобель сыйлығы мен Тьюринг сыйлығының лауреаттары, сондай-ақ Біріккен Ұлттар ұйымының өнеркәсіптік даму ұйымы мен дүниежүзілік зияткерлік меншік ұйымының өкілдері қатысады. Форумға әлемдегі ең ірі корпорациялар кіретін Fortune 500 компаниясының басшылары да қатысады. Биыл біз 2024 жылғы ашықтық туралы есеп атты негізгі баяндамамызды жариялауды жалғастырамыз. Онда 129 әлемдік экономиканың ашықтық деңгейі сандық түрде бағаланады және сараланады. Қытай әлемдік кеме жасау нарығында көшбасшы позициясын ұзақ уақыт бойы сенімді ұстап келеді. Елдің өнеркәсіп және ақпараттандыру министрлігінің мәліметі бойынша 2024 жылдан бастап елде дайын кемелерге, жаңа тапсырыстардың және портативті кеме құрылғыларына түсетін тапсырыстардың саны тұрақты өсуде. Осы үш негізгі көрсеткіш сәйкесінше әлемдік нарық үлесінің 55,1%, 74,7% және 61,4%-ын құрайды. Қытай экологиялық таза жүзу құралдарын салуға түскен әлемдік тапсырыстардың 70%-дан астамын қабылдады. Ол сондай-ақ қазіргі заманғы кемелердің 18 негізгі түрінің 14-іне жасалған тапсырыстардың көлемі бойынша әлемде бірінші орынды иеленді. 2024 жылдың алғашқы 3-90-ында Қытай Халық Республикасында кеме жасаудың айрықша белгісі ретінде эксклюзивті инновациялық технологияларды қолдануды айтса болады. Кемелердің дизайны, оның жобасы, құрылысы немесе қолдау қызметтері болсын, біз технологиялық инновацияларды енгізуді жеделдетіп, жаңа технологияларды қолдануға үлес қостық және экологиялық таза жоғары деңгейлі кемелерді жасауға ауысуды жеделдеттік. Жасыл трансформацияны жүзеге асырғаннан кейін кемелердің үш негізгі түрінің – жүк кемелерінің, танкерлердің және контейнерлік кемелердің құны өсуде. Бұл біздің нарықтағы табыстың артып келе жатқанына дәлел бола алады. Қытайдың 7-ші халықаралық импорттық көрмесі Шанхайда өтеді. Ол 5-ші қарашада басталып, 10-ші қарашаға дейін жалғасады. Онда әлемнің түкпір-түкпірінен келген компаниялар
яғни Шанхай жаһандық сауда портының тұрақты резиденті болып табылатын әлемнің 76 елі мен аймағынан 180 кәсіпорын өз өнімдерін ұсынады. Ал көрмеге қойылған тауарларды экспо-алаңының жанында ашылған аймақтан іс-шара аяқталғаннан кейін сатып алуға болады. Осы көрме ашылғаннан бері түрлі кәсіпорынға өз өнімдерін ұсынуға және жаңа серіктес табуға арналған ыңғайлы халықаралық платформаға айналды. Біз Қытай тұтынушыларына зәйтін майы, мате шайы сияқты аргентиналық өнімдерді ұсынбақпыз. Ол тауарлар біздің елдегі ең танымал заттар. Сондай-ақ біз ассортиментімізді көбейтіп, былғардан жасалған бұйымдар мен сән индустриясының басқа да өнімдерін көрсетуді жоспарлап отырмыз. Алдағы уақытта жаңа серіктестер тауып, өз кәсібімізді одан әрі дамытсақ деген жоспар бар. Сол үшін осы көрме біз үшін өте ыңғайлы платформа болып тұр. Қытай нарығында біз негізінен түріктің кептірілген жемістері мен сусындарын ұсынамыз. Сондай-ақ бізде Қытайдан Түркияға жаңа энергия көздерін экспорттау бойынша қытайлық серіктестермен бірлескен жоба бар. Менің ойымша, біз оны келесі жылы іске қоса аламыз. Жалпы осындай көрмелер екі тарапқа да өте пайдалы деп ойлаймын. Қытайдың медиа корпорациясы Сидзанның туристік маршруттары мен мәдениетін насихаттау үшін арнайы медиа науқан бастады. Оның аясында репортерлар тобы екі апта бойы аймақпен танысып, тікелей қосылымдар мен қысқа бейнелер арқылы алған әсерлер туралы баяндайды. Басты мақсат аймақтың табиғи пейзаждарының сұлулығын, тарихы мен мәдениетін, оның этникалық әртүрлілігі мен ашықтығын көрсету. Сонымен қатар Қытай медиа корпорациясы Патала сарайы және аймақтың тарихы мен этностарын арналған 7 сериялы ортақ үй деректі фильмдерін ұсынды. Хабарымыздың соңында әдеттегідей әлемде болған төтенше жағдайларға қысқаша тоқталып өтсек. Соңғы мәліметтер бойынша ақыштың Флорида штатының жағалауында жеткен Милтон дауылы кем дегенде 16 адамның өмірін қиды. 42-тің соңғы аптасында осы маңнан өткен Хелен дауылынан аман қалған штат бұл жолы оданда өткен алапат табиғат апатына қарсы тұралмады. 3 миллионға жуық тұрғын үй мен кәсіпорындар жарықсыз қалды. Ал жалпы шығын 100 миллиард долларға дейін жетуі мүмкін. Бірер күн бұрын мамандар дауылдың жойқын болатыны сонша, Милтон жүріп өткеннен кейін Флорида жағалауы адам танымастай болып өзгеруі мүмкін деген болатын. Ал Францияда Кирг дауылынан бір адам қаза тауып, 70 мыңнан астам үй жарықсыз қалды. Су тасқыны мен жолдарға құлаған ағаштардың салдарынан көлік қатынасы қиындады. Сена және Париждің шығысында орналасқан Марна департаментінде су тасқыны қаупының жоғары және аса жоғары қауіп деңгейі сақталуда. Сахара шөлінде толассыз жауған нөсер жауынан су тасқыны болды. Көптеген адам зардап шекті. Соңғы ақпараттарға сүйенсек, Марокко мен Алжирде топан судан 20 адам көз жұмған. Бұдан бөлек тасқын бірнеше фермерлік шаруашылықтың егіс алқаптарына және тұрғын үйлерге айтарлықтай зиян келтірген. Албанияда оппозиция премьер-министрдің отставка кетуін және жалған айыптаумен үй қамаққа алынған өздерінің көшбасшысы Сали Беришаның босандыққа шығуын талап етіп көшеге шықты. Акцияға қатысушылар полиция қойған тосқауылдардан өтіп үкімет ғимаратына басып кірді. Полиция жауап ретінде көзден жас ағызатын газ қолданды. Қарсыласушы қос тараптан кем дегенде 13 адам зардап шекті. Қадірменді көрермен, аптаны осылай қорытындыладық. Назар аударғандарыңыз үшін рахмет. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.